Шымкентте Қазақстанның Ұлы Жібек жолына саяхат халықаралық фестивалі аясында туристік инвестициялық форум басталды. Екі күнге созылатын басқосуға Түркия, Қытай, Ресей, Қырғызстан және Украина елінің туризм саласына жауапты лауазымды тұлғалары, туроператорлар, инвестициялық компаниялар қатысуда. Форум барысында жәрмеңке және фото көрме ұйымдастырылып, қонақтарға өңірдің туристік әлеуеті, бұл саланы дамыту бойынша қолға алынып жатқан жобалар жайы таныстырылды. Бүгінде оңтүстікте 84 тарихи мәдени орын туристік бағытқа енгізіліп отыр. Олардың ішінде Ұлы Жібек жолы бойында орналасқан Сауран, Түркістан, Сидақ, Қараспан, Жуантөбе, Күлтөбе, Отырар, Бүржар қорымдары секілді тарихи орындар бар. Бұл жерлерде саяхатшыларға барынша қолайлы жағдай жасалған. Осындай кешенді жұмыстар нәтижесінде биыл өңірге 128 мың турист қыдырып келген. Бұл былтырғы жылдығынан салыстырғанда 55%-ға көп. Жалпы форум шеңберінде 6 меморандумға қол қойылады. Ол туристік тартымдылықты насихаттау, туристерді тарту бағытында және де өңірдің инвестициялық мүмкіндіктерін насихаттау бағытында.